אגיד מה, עכשיו יום שם. עכשיו? מה? און רדיס? קאז, אקי. שעזר מרחקים כבר, שעבר פרקות נשארת. ערד אימנס. הלו. רחמת, אל רזוסן, אורכן נוסן. Мансур, бұнда не болып жатыр? Бұл бешері, әкеші жоқ. Кедей де ойлап жүрсем, сізден ұна қызыл ұқшы екен бұл. Өзің ұна қызыл. Мансур, мүшен бұндайды күтпеген едім. Сенбесіңдер, бұдан әрі. Айша, Мерес, қалай? Жаңа үйіміз ұнады ма сендерге? Иә, маған ұнады. Бұрынғыдан кең е? Айша, сенің көңілің жоқ қой? Мен жай ғана өзіміздің бұрынғы үйімізбен достарымыз ойлап отырмын. Енді ғана жақсы тіл табысып келе жатыр едік, тағы да көшіп кеттік. Әке, біз енді осылай көшіп қалып жүре береміз ба? Айша, менің жұмысым солай. Амал жоқ енді. Онда басқа жұмысқа көшіңіз болмай ма? Енді Айша, қызым, сен ақылың бар ғой. Өткенде ғана осы тақырып жайында сөйлестік. Қайталай бермесейші енді. Әрине, әртүрлі адамдармен тіл табыса білу керек. Мен тойдым. Айша! Сабақтарын орындау керек. Айша деймін. Тұғыр анасы сияқты. Анамыз әпкеміз екелді әдеймеді? Әліне, әдеймеді ғой. Жарайт шәңші, суп қолмай тұрғанда. Мен содан кейін дүкенге барып келінші? Жарайт барсам бар. Мансұр екен бұрында жақсы достар едіңдер ғой, сен неге оны жек көріп кетті? Ұрлық түбі қорлық деген сөз бар, тағы ондай баламен дос болуға уайымды жоқ. Шанымды алдың ғой? Менде шағының ғой? Оу, ешекті әйтсің құлағы көрінет деген. Мансұр жоғы ма жақта? Мансұр, сен мұнда не істеп жүрсін? Сен ең басқа жақта ғой? Бұл бешер ауы кедей. Ұрлық жасауысын жүрген шығар. Е, ауызыңы байқап сөйлей. Әкесе, ондырмаймын. Не істей аласың маған? Санжар, Мансұр қойындар. Ерден сендерді апайға айтып берем. Әлия, сенде араласпа. Солсын сен, маман айтам. Әлия, жүрш. Біздің мектепке жаңадан оқушы келген ба? Иә, олар жақында ғана көшпеген. Өңшең байлар тұратын районнан үй алған. Солайды. Бұлай әдемі қыз екен. Қалай ойлайсың, қайсыптың оқушысы? Бүгіннен бастап біздің сыныпта оқитын болады. Онда бар, оған қарайла. Сыныптағы қыздар тесіп жүрмесін. Сен бармайсың ба? Мен келесі сабақ барам. Мектеп менікі емес па? Сендердің әңгімелеріңді естіп қалдым. Егер әпкемді ренжітетін болсаң, аямайды. Қалауың болсын, балақай. Сәлеметсіздер ме, балалар? Отырында. Біздің сыныпқа жаңадан оқушы келді, есімім Мирас. О, менен аттас екен. Иә, отыра ғой. Үйге қандай тапсырма берілді? Апай мен айтайыншы. Апай үйге қайталаңыз. Ой, мен айтайын деген едім, ой. Санжар, қол көтеріп сөйлеңіз деп айттық қой. Кешіріңіз, апай. Үй тапсырмасын кім айтады? Апай мен айтайыншы. Бізге қазір Санжар айтады. Апай бір қайталап алсайыншы. Жарайды. Мансұр, сабақ айтамыз. Егер мен апай әлі айтамын деп айтады ғой, солардан сұрап берсеңші. Сен неге айтпайсың? Мен дайын емеспін. Сен қашан дайын болып едің? Отыр, екі асыптасып жатқан ақшаларың да жоқ. Ең болмаса сабақ оқысаң да болады ғой. Апай, мансұр сабақтан соң анасына көмектесу үшін жұмыс істейді. Оның үстіне сабақ оқуға үлгермей қала береді ғой.
Сен қайтынан ұрлықсыз сөзін жақтап алсың ба? Өзің ұрлықшы. Қойшы, Мансұр, кештен қалай ұрлықсыз саған бәріміз көрдік қой. Болды, тынышталамыз. Мансұр, келес жол сен үстіне басқа киім киіп келші, мынау әбден кірлеп кеткен, оның үстіне есе де жаман шығады. Апай, мені кешіріңіз, бірақ сіздікі дұрыс емес. Біріншіден мұғалім оқушылары бөліп жамау тиіс, және сіз оқушының намысына тиетін сөздер айтып отырсыз. Сонымен не айтқым келіп тұр? Мансұр, сабақты дұрыс түсінбесе, сіз дұрыс оқыта алмайсыз. Ал сіз барлық кінәні оқушыға жаба салғыңыз келеді. Мен оған жақсы болсын деп айтып жатырмын. Расымен де оған жаныңыз ашса, мейіріммен қарау керек шығар. Ал сіз тек оны жамандап отырсыз. Содан кейін оқушының сабақ оқығысы келеді деп ойлайсыз ба? Жарайды, мирас, отыршы. Бұл туралы кейін сөйлесеміз. Сендерге мұғалім тұрышталып бет тапсырмасын дайындалсын деді. Ал сен кімсің? Онда шаруаң болмасын. Мынау өзінше ғой, үстіндегі киімдер арзан тұрмайды, байдың сияқты ғой. Иә, оны түсінеп тұр ма сен екен? Оның біздің сыныпта оқымау керек. Әйтпесе кейбіреулердің кесірі сер. Сен неге келесі алып өзінше болып отырсың? Өйткені басқа да шаруам жоқ. Егер жанамай жатсам, шыдауыма тура келеді. Себебі мен енді осы сыныпта оқитын боламын. Оқымайсың. Дәл қазір мұғалімге барып, басқа сыныпқа ауысам дейсің. Біз саған жақсы ойлап тұрмыз, сондықтан табамын жалтырады. Кетші. Қазір қоңырауда басқа сыныпқа ауысып кеткенің өзіңе жақсы. Алло, тезірек келсеңші. Сонда не істемекшісіңдер? Білесің бе, біз сені неге қуып жатырмыз? Жоқ. Өйткені сен тым әдемісің, оның үстіне байдың қызы сияқтысың. Саған нем келіп біреулердің тисе берген жақсы ма? Жоқ. Онда дәл қазір тайып тұр. Ей, болса айтасың. Мен бұның бәрін директорға айтып беремін. Ей, абайла. Соқырсың ба, көзіңе қарасайшы? Ашуланбаш, сонша асық пайда барасың. Онда жұмысың болмасын. Түріңе қарасам, директорге бара жатқан секілдісің. Директор жағын айтып кеткен. Рас па? Машинасымен шығып бара жатқан өз көзіммен көрдім. А, айтпақшы. Менің есімім Қайсар. Айша. Кел, мұнда отыр, танысайық. Қай мектепке ауысып келдің? Жалпы не үшін таңдадың біздің мектепті? Мен негізінен мектепті көп ауыстырамын. Иә, не себеппен? Әкемнің жұмысына байланысты солай көшіп қонып жүреміз. А, солай деп. Қайда көрдің сен? Есіме түсті. Сен кеше біздің үй жақта жүрген бала емессің ба? Иә, мен сенің қандай адам екеніңді сол кезде ақ байқағанмын. Сен деген кәдімгідей ешкіден қорықпайсың ғой? Жаңа апайға жаман айттың ғой. Иә, дұрыс айттың. Ол апай үнемі солай Мансұрды кемсітетін. Мен қанша дегенмен Мансұрды жақтасам да, сен сияқты айтуға қорқатынмын. Онда тұрған ештеңе жоқ. Өзіңе сенімді болсаң, ойыңды нақты жеткіз. Ол да қарапайым адам ғой. Әле бер келіп, мен көрсем. Аха, қас. Баса жоқ, дау екіміз дос болайық. Мен атым Санжар. Сенімен танысқаныма қуаныштымын, бірақ дос болғым келмейді. Жарайды, өзің біл. Тоқтан, қайда барасың? Әлі сабақ аяқталған жоқ қой. Оны шаруам болмасын, мен саған рахмет етіп төлема. Мен саған міндеттемесін. Мен жер сұрадым ғой. Мені аулақ жүр, әйтпесе сабағына шығып кетеді. Сен не, шынымен де ұрлық жасайсың ба? Ұрлық жасасаң, берекеңді қашып жібересің. Саған оны ешкім айтпаған ба? Біреудің бір артық затын ұрласаң, екі затынан айырасың. Ол өзіңе байқалмайтын да шығар. Үйіңе келе жатқан үлкен несібені қашып жіберуің де мүмкін. Өмір жылға бері үйге келмеген қана несібе, мен де жетісіп жүрген жоқпын. Сен сияқты байдың баласы, қайдан түсінсің? Сәлем, Айша, менің есімім Сара. Е, айта бер. Мен сені достасам деп едім. Саған қыздар ұнай ма? А? Қыздар маған тиіскен кезде сен маған қалай қарағанын көрдің. Егер де менің достасқың келсе, маған көмектесер едің. Солай деуге де болады. Жарайды, мен сенімен бәрібір де достасам. О, қуаныштымын. Негізінде қасар жақсы жігіт. Ол сол қыздардың сазайын беріп жатыр. Рас айтып тұрсың ба? Айымдама, олар енді саған тиіспейтін болады. Анашым, сізге не болды? Жай, ештеңе емес. Анашым, айтсаңызшы, бір нәрсе үйреніп тұрсыз ғой?
Жарайды. Сен маған берген уәделерің қайда? Ұқытты бала болам деп айтқаның қайда сенің? Оған мұғалімдердің өз кінәлі ғой. Маған ұрса береді. Содан сыныпта отырғым келмейді. Сонда сен ұрлық жасап жүргеніңе де мұғалімдерің кінәлі ма сонда? Оны қайдан шығардыңыз? Я, мен бәрін оны ойыннан шығарып аламын. Осы анам үйде отырып түк білмейді деп ойлайтын шығарсың сен. Қан сен берген уәделерің бәрі. Үлгілі оқушы болам, мектепте жақсы болам дегеннен қайда сенің? Анашым, мен уәдемді тұрамын. Бұл жақсы бала сияқты, бірақ сабағы нашар. Есімше жағдайларда қиын сияқты. Әке, мен оған көмектескім келеді. Бірақ ол менімен сөйлескісі де келмейді. Несесін болады? Балам, бұл кедейлік деген адамның басында мәңгі тұрмайды. Біздің жағдайымыз қандай еді кезінде? Білесің ғой? Ал қазір қандаймыз? Аллаға шүкір. Сен соны досыңа түсіндіріп айт, жарай ма? Түсіндім, әке. Айша, кейін кезде көңіл күйің болмай жоқ. Тыныштық па? Жарайды, жаңа мектебің туралы айтшы. Не қызықтар болып жатыр? Менде ерекше ештеңе болған жоқ. Қарапайым мектеп. Әкемен шаршап тұрмын, барып демала берсем. Жарайды, барамын. Алия! Алия, сен! Ой, не? Жұмысың берш? Қошы өзім жазып кемесің ба? Сен ең тапсырман қайда? Орнан тұр. Өзімден ұлған тұр. Тұқсы. О, Мансур, ең тапсырмасын орындап келгенсің бе? Жарайсың? Неге көмектесің? Жай, сен мұнда сасын білді. Рахмет. Қаласаң сабақтан кейін бірге үй жұмысына дайындалайық. Баспа? Иә, онда тұрған не бар? Достарың іздеп отырсың ба? Сенің бізді тыңдамаған дұрыс болмады. Но знаешь, біз сені кесірінен қайсардан ескерту алдық. Оған мен не қатысы бар? Еще не қатысы бар дейді ма? Сендер өздері ғой маған бірінші сескен. Ең бастысы біз саған ескерттік. Ендігісін өзің көрерсің. Айша! Айша, жүрші, кеттік! Сара, не болды? Шығал, шауын өптір, өтінем, жүрші! Не болған, Айша, сабаққа неге қатыспадың? Сосын бәрін сүндіріп берем, жүрші, өтініш! Тұқта! Әкем қабарлас жатыр, мен жүрген ешкім өлмей беріп, мен тезетші! Алло, әке! Сабақтан шықтың ба? Әке, мен қосымша сабақта едім. Сен қосымшаға жазылмаған едің ғой? Я, мұғалім, барлығымызды алып қалған. Әке, мен кейін қабарласайын, мұғалім шақырып жатыр. Кір. Ешкім жоқ па? Жоқ, кесе отсай. Қарын ашқан шар. Жоқ, аш емеспін. Үй тапсырмасын дайындалайық. Сен маған күнде көмектесесің бе? Әрине, біз дос емеспіз бе? Мирас? Ал, әке. Сен ба? Иә. Yeah. Не сонша кешіктің? Әке, мен кеше айтқан Мансұр деген бағаның үйіне барып, сабағына көмектесін. Біз енді досы сабасынан сияқтымыз. Әпкеңді көрмедің ба? Жоқ, байқамадым. Келіп қалатын шығар. Телефон соқсам өшіріп тұр. Сен киіміңді ауыстырш. Екі екі барып па деді. Жарайды. Жібер, мүмкін қайда бар жатқанымыз айтарсың? Негізінде келіп те қалдық. Қайсар, сен мұнда не істеп жүрсің? Не болушы еді, сендер күте жүрмін. Әлі айтпағансың ба не? Әрине жоқ, қашып кетсін деп едім. Мен мұнда бір нәрсені түсініп тұрған жоқпын. Мұнда не болып жатыр? Білесің бе, Айша, мен сенімен қайсар үшін достасқан жоқпын. Біз баяғыдан доспыз, солай емес пе? Әрине. Маған тек сенің байлығың ғана маңызды болды. Қалайсың да? Түсінбейтін несі бар? Біз сенің байлығың үшін типа дос сияқты болып көріндік. Ал қазір бізге бар бағалы заттарыңды бересің. Мен әкеме хабарласам. Бұл жерде байланыс жоқ, әуре болма. Мен оның кеше сөмкесіне көп ақша салып жүрген байқаған.
Шығар ақшасын, көрейік. Мен жеме қалады деп ойлайсыңдар ма? Мен бұның бәрін директорға айтып берем. Егер де біреуге айтатын болсаң, менен аяушылық күтпе. Әке! Так, кешіріңіз, бүгін ешқандай да қосымша сабақ болған жоқ. Қалайша болған жоқ? Айша, неге өтірік айтқанын сізге түсіне алмадым. Сіздердің жауапкершіліктеріңізде ме? Шаруам жоқ, қызымды тауып беріңіздер. Қазір мен сыныптастарына хабарласып сұрап біліп келейін, ә? Қырсық! Әке, енді қайда барамыз? Білмеймін бұны. Әпкеңді қалайда табамыз керек. Жүр. Мен сен бұл қызын атап деп ойласам? Несі бар, әдемі қыз екен. Бірақ маған бәрінен де ақша маңызды. Біреу-міреуге айтып деп қорықпайсың ба? Әрине айтпайды. Мынадан кейін кімдегін болса да қорқып қалады ғой. Есіне тауым қалған сияқты. Ойымда ма? Бұған ештеңе болмайды. Кеттік тез. Бұл. О, кішкентай. Мұнда не істеп жүрсің? Айшап кемді көрмедіңдер ме? Телефон сигналы бұл жақтан шығып жатыр деп көрсетіп еді. Бұл жақта ешкім жоқ. Қара бөрі болмай қой. Егер де көріп қалсақ, бірінші өзім айтам саған. Әпке! Әпке! Әпке, сізге не болды? Әке! Тез келіңіз! Әпке! Әпке, тұрыңыз, әпке! Әпке! Сен мектепте әпкеңе бас көз болуың керексің. Мен үнем қастамда бола беремін ғой. Иә, әке, енді әпкемен бірге барып келетін боламын. Айшаға бұны кім істегендерін ешкім таппай жатыр. Бөтен біреулер істеуі мүмкін дейді. Басым қатып кетті. Әке! Қызым! Әпке! Есің жинадың ба? Әке, мен мектепке барғым келмейді. Тыныштал, қызым, тыныштал. Мен бұл оңбағандарды таппай қоймайын. Әпке, уайымдамаңыз. Енді сізге ешкім тиіспейтін болады. Бір-екі күн тынығып, өзің-өзің келіп ал, жарай ма? Жарайды, әке. Мансұр, кешегі досың келген жоқ қой. Иә, қыз келіп қалады. А, жарайды. Мансұр, досыңды ренжітіп алған жоқсың ба? Әлде бір жағдай болып қалды ма екен, а? Ештеңе болған жоқ. Ол жағын мына үйге кеткісі келмеді. Келу келмеді. Жақын досымыз деп ойлаған едік. Түрің қандай енішті болып тұр. Біз саған қанша ескерсек те, жақсылықты түсінген жоқсың. Сонда сендер осының бәрін білдіңдер ма? Әрине, білгендіктен ауысқанды қалаған едік, бірақ жоқ. Сен ауысқан жоқсың. Өкінішті. Сен қазір неге барлығын ашып айтпадыңдар деп ойлап тұрған шығарсың. Өйткені олардың барлығы қорқады бізде. Саған кедей жасағанымыз үшін де ол бізді жазасыз қалдырған жоқ. Кімнің дос, кімнің дұшпан екенін енді түсінген шығарсың. Неге олар директорға айтып бермейсіңдер? Оларды қуып жіберуге болады ғой? Ол мүмкін емес. Біз бірнеше рет қайталап көрдік, бірақ нәтижесінде тек өзіміз ғана таяқ жейміз. Ал Қайсар мен Сара сүттен ақ судан таза болып шығады. Сол себепті сен де біз секілді үндемей жүруіңе тура келеді. Өйткені ол сенің ініңе де зиян тигізу әбден мүмкін. Бұлай болмайды. Бірақ ол болу керек қой? Мансұр, сен ойлағаныңды кедей екен ба? Не айтып тұрсың? Сен кеше оның үйіне барыпсың ғой. А бүгін бармадың. Үйлерінде осылай өзі жоқ болмасын, дос болғың келмей қалған шығар. Тағы бір рет Мансұр туралы жаман сөз айтатын болсаң, менен жастық күтпе. Түсіндің бе? Өйбай, қорқып қалдым. Мама! Мен өйт, мысалықтан шашап күт. Әлия, Әлия деймін. Не болды? Сен Мансұрды көрмедің бе? Көрдім, ол бірақ бүгін сабаққа келмеймін деген не болып қалды? Кешеңе, жөн. Кеше сенің арқаңда біраз ол жабады. Бұл туралы мектепте айта бермесеңші, біреумелер есіп қозғатерсің. Кімнен қорқасың? Алардан ба?
Әне, өздері де тұр. Қолымыздан келеді деп ойлайсың ба? Білмеймін. Қыздар, егер біз бір нәрсені қате істесек, құрыдық. Аяжан, қорқа бермеші. Басты Айша өзіне сенімді болып тұрған жоқ па? Солай ма? Қыздар, мен кеттім. Айша, уайымдама, қасымда біз бармыз. Кімнің мектебінде оқып жатқаныңды ұмытып қалдың ба? Сонда да... Жарайды, таш-таш. Сабақтан соң сені сыртта күтем. Кешегі дейтін тірлік бар. Сара! Оңбаған! Саған не болған? Ақмақсың ба? Өтірік түкпірмен кесіне қой. Мен сендерің түптер ережесем, полицияға ажырасып сендерің мектепте қудырып жерем. Құтың ба? Ты че, самын оңы қолыңнан түк келмейді. Сұның ба? Өзіңе кім сенімсің ғой? Сен ештеңе дәлелдей алмайсың. Оның үстіне Қайсердің әкесі осы мектептің директоры екенін білесің бе? Ол бізді қайтсе де қорғап алады. Так что, демал. Білесің бе, информация үшін рахмет. Сене барлығын жазып алғансың ба? Әрине, енді менде дәлел бар. Меніңше сен өзіңнің қорғаушы директорыңа асықтан дұрыс. Бүгін мектепке келмедің ғой. Мирас келді. Мирас сен сенімен дос болғысы келмейтін сияқты. Ол сен іздеген де жоқ. Санжар, мен сенімен сөйлескім келіп тұрған жоқ. Сенесің бе, сенбейсің бе, өзің біл. Мен саған үшін ескерттім. Мен онымен сөйлескім керек. Қайсердің әкесі осы мектептің директоры екенін білесің бе? Ол бізді қайтсе де қорғап алады. Түсінікті. Бұл жерде қандай да бір түсініспеушілік. Мен Айша тиіскен жоқпын, тіпті оны танымаймын да. Өтірік айтпа. Айшаның тоны туралы сен ғой маған жоспарды айтқан. Не айтып тұрсың, Сара? Айшаға тиісіп нем бар менің? Қайсар, ақмақтығында жетер. Оған біз де куәміз. Болды, тыныштаңдар. Шыны керек, мен сізден қатты ұялып тұрмын. Олар Айшаның барлық заттарын ерте қайтаратын болады. Директор мырза, мәселе ұрланған заттарда емес. Егер осы қызыма бірдеңе болатын болса, түсінесің бар жаным? Әрине түсінемін. Әке, менде барлығы дұрыс. Сізден кешірім сұраймын. Бұдан кейін Қайсар мен Сара біздің мектепте оқымайтын болады. Және істеген істері үшін жауапқа тартылады. Уайымдамаңыздар, қызыңыз Айша бұдан кейінгі қауіпсіздігін өзім қолға алатын боламын. Бар, сенеге рахмет. Сенерді оғызды түсінбеген үшін кешім сұрайын. Бәрі дұрыс ойымдама. Менше ол кезде барлық адам солай ойлайтын еді. Бізді де дұрыс түсін, біздің де қолымыздан келгені бар осы. Жоға барлығы дұрыс. Басты барлығы дұрыс айтылы. Ол маңызды қалайсың? Қала ойлайсың? Бүгін сабаққа келмегеніңе уайымдап едім. Өтірік мені сенімен қойшы, сен сияқты баламен дос болғаныма өкінемін түсінбей. Мансұр, тоқташ, не болғанын айтсаңшы. Балам, жаным, не болды саған, не үшін жылап атсың? Болсын, бәрінде сіздің нәрсіз. Не айтып тұрсың сен, балам? Неге басқа сияқты жақсы жерде жұмыс істемейсіз, ақша да таппайсыз. Мен неге кедей болып өсуім керек? Сіз маған жаныңыз ашымай ма? Не болып қалды саған, балам? Мен кедей болған үшін, Мирас енді менімен дос болмайды. Бала? Саған не керек? Сен мені мазақ еткің келе ме? Шынымды айтсам, сен мен дос болғаныма қатты ұялып тұрмын. Анасына дауыс көтеріп, айқайлайтын баламен қалай дос болғаныма өзім де таңғалып тұрмын. Сені бәрін естідің бе? Білесің бе? Менің анам жоқ. Күніңе адам болса екен деп армандайтынмын. Ал сен? Сен мені қайдан түсінуші едің? Жегеннің артында, жемегеннің алдында. Не ішемін, не кіремін деп ойламайсың. Екеуміздің айырмашылығымыз жер мен көктей. Демек сен солай ойлайсың. Ол шындық. Есіңде болсын, Мансұр. Адамдар бай кедей болып бөлінбейді. Білім мен адамгершілікпен ерекшеленеді. Ал сен ше, мен кедей болған үшін жек көрмейсің бе? Не істеп тұрсың? Біз дос емеспіз бе? Бірақ анаңды ақша үшін ренжігенің дұрыс болмады. Құлшын, қаршымен кешірмеші.
Жа іштен емес, балам. А, Мирас, кел, кел, кел ой. Сәлеметсіз бе? Кеше келмедің ғой, сені күттік біз. Кеше әпкемнің мазасы болмай қалып еді. Бұдан бұл күніге келетін болам. Солай емес пе? Я, әрине, сен үшін есік, әрдайым ашық. Сәлем, супер көрермен! Егер де кино ұнаса, лайк басыңызды каналға тіркеліңіздер. Және киноның қай жері ұнады, соны комментарияға жазып кетіңіздер. Және ең жақсы көретін достарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыздар. Біз сіздермен келесі видеода кездесеміз. Сау, сәлемет болыңыздар!